Облыстың су қоймаларында оттегімен байыту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Аэрация деп аталатын бұл шара әдетте қаңтар айының ортасынан басталады. Табиғат жанашырлары осылайша өзен көлдерде мекен ететін балықтарды қырылып қалудан сақтайды. Бұл Қызылжар ауданы Виноградовка ауылындағы Сивково көлі. Оның аумағы 108 гектарды құрайды, ал тереңдігі шамамен 1,8-1,9 метр. Мұнда негізінен мөңке балығы мекендейді. Осы жылы көлдің бетіне шамамен 70-80 сантиметр мұз қатқан. Облыста 500-ге жуық су қоймасы бар. Соның 302-сі жалға алынған, ал қалған 199-ы иесіз. Біздер осындай жалға берілмеген су қоймаларында жұмыс істейміз. Қазіргі уақытта өңірдегі 31 көлде аэрация жүргізіліп жатыр. Көлді оттегімен байытуға 2 мотопомпа және 4 бұрғы қолданылған. Бұл жерде 14 адам еңбектеніп жатыр. Озеро Сивково. Сивково көлін оттегімен байыту үшін мыңға жуық ойық жасауды жоспарлап отырмыз. Кейін ойықтарға сабан немесе қамыс тығылады. Сол арқылы суға оттегі өтеді. Айта кетсек, биыл қыста өңірдегі өзен көлдерде балықтардың тұншығып, судың бетіне шығу және қырылып қалу жағдайлары тіркелмеген. Аэрация осы жылдың ақпан-наурыз айларына дейін жалғасады. Алмагүл Тастанова, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.